30 сарбаз әскерге аттанды олар әскери борыштарын алматы мен абай облысында өтейді төтенше жағдайлар министрлігі қатарындағы қызмет халықта аумақта және экономикалық маңызы бар объектілерін әртүрлі табиғи техногендік апаттардан қорғауды қамтамасыз етуге бағытталған іс шара барысында облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары азаматтық қорғау полковнигі Жаслан ақтаев сарбаздарға сәттілік тіледі разнарядке ә департаменту по чрезвычайным ситуациям бүгін жас буындарды әскерге аттандыру шарасы өтіп жатыр төтенше жағдайлар министрлігінің тапсырмасы бойынша 30 жас әскерге шақыртылды мұндағы 20 адам ұзынағаш қаласына оны семей қаласына әскерге аттануда